Ассаламу алейкум. Хабар 24 арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел және сурдо аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Қызылорда облысына барды. Президент мұнда бірқатар нысандарды аралайды. Дәл қазір бізбен тікелей эфирде тілшіміз Мұхтар Ыбырайым байланысқа шықпақ. Мұхтар, сөз кезегі өзіңізде. Мұхтар, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн, Әнуарбек. Мемлекет басшысының сыр өңіріне сапары Байқоңырдан басталды. Президент борты осыдан бірер сағат бұрын еркіндігі саналатын Байқоңырдың әуежайына келіп қонған болатын. Елбасы күрделі жөндеуден өткен нысанның тыныс тіршілігімен танысты. Әуежай аумағы ұзарып, ұшу алаңы жаңартылды. Дәл қазір елбасы Қармақшы ауданында орналасқан Қорқыт-ата мемориалдық кешеніне табан тіреді. Бұл тарихи орын екенін бірден айтып өткім келеді. Сырдария өзенінің бойында түркі дүниесінің абызы Қорқыт баба жерленген деседі. Нұрсұлтан Назарбаев кешенді аралап көріп, рухани құндылықтардың маңыздылығын атап өтті. 1980 жылы бой көтерген ескерткіш осыдан 3 жыл бұрын президенттің тапсырмасымен күрделі жөндеуден өткен еді. Кешенде 4 құбылаға қарап тұрған 4 қобыз стелласы орнатылған. Оның биіктігі 8 метр. Айта кету керек, Қорқыт-ата кешені облыстық туризмнің әлеуетін айтарлықтай күшейтті. Жыл басынан бері 10 мың турист келіп кеткен. Олардың дені шетелдік азаматтар. Ал түстен кейін елбасының сапары облыс орталығында жалғасын таппақ. Онда Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше нысандарды аралайды деп жоспарланып отыр. Әнуарбек. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін. Тікелей байланыста Қызылордадан әріптесі Мұхтар Ыбырайым болған еді. Ал біз жаңалықтарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Ақтөбе, Астана, Алматы және Шымкент қалаларымен қатар инновацияны, өндірістік, қаржылық және адами факторларды тартатын орталыққа айналуы тиіс. Кеше Ақтөбеде жұмыс сапары кезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Жалпы өндірісті өңірдің әлеуеті артып келеді. Өткен 8 айдың қорытындысы бойынша өңдеу өнеркәсібінің көрсеткіші 104,9% құраған. Инвесторлар үшін тартымды облыстағы инвестиция көлемі 130%-ға жеткен. Кәсіпорындар өндіріске жаңа технология енгізу арқылы өнімділікті арттырып, экспорт көлемін ұлғайтып жатыр. Олардың қатарында ферроқорытпа және рельс арқалық зауыты бар. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Ақтөбе ферроқорытпа зауытындағы номері 4-ші цехтің әлемде әзірге баламасы жоқ. Металлургтер цех дегенмен бұл толықтай автоматтандырылған өз алдына дербес зауыт саналады. Жаңа өндірістің тиімділігі мынада. Бұрын ұсақ рудаларды балқыту үшін артық шығын жұмсалған. Табиғатта кесек руда азайып келеді. Жаңа пештерде тоқтың күшімен ұсақ рудалар өнделеді. Тағы бір пайдасы қоршаған ортаға зиян аз. Қалдықтардың өзін қайта өңдеп кәдеге асыруға болады. Зауыт бүгінде хром қосындыларының 6 түрін шығарып отыр. Дайын өнімнің 97% әлемнің 40-тан астам еліне экспортталады. 2012 жылы жалпы ұлттық телекөпір кезінде президенттің өзі құрылысын бастауға пәрмен берген Ақтөбе рельс арқалық зауыты да әлемнің бірнеше еліне өнім шығаруды жоспарлап отыр. Орта Азияда теңдесі жоқ өндірістің ерекшелігі инновациялық термотөзімді жоғары сапалы рельс шығарады. Ұзындығы 120 метр болатын рельстер жоғары жылдамдыққа төзімді. Сондықтан қозғалысы көп темір жол желілеріне қолданылады. Алып зауыттың жылдық қуаттылығы 430 мың тонны өнім шығаруға жетеді. Сонымен қатар бұл зауыт фасонды прокаттармен қазір айналысып жатыр. Бұл уголок швеллерді шығарып жатыр. Қазіргі зауыттың өнімдері ішкі сұранысқа ие, бұл Қазақстан темір жолына арналған рельстер шығарып жатырмыз, бірақ алда жылда ТМД елдерінің ішіне де апаруға да жоспарда бар. Жабдықтардың бәрі бізге Италиядан, шетелден алып келінген. Бұл Италияның өзінің мамандары келіп, Қазақстанның мамандарымен бірге салынған жабдықтар бәрі де. Ақтөбелік кәсіпкерлер жылыжай бизнесінің тиімділігін түсінді. 15 жылыжайдың өнімі жергілікті сұраныстың 85%-ын қамтамасыз етуге жетеді. Яғни өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге өсті. Наурыз айында іске қосылған ең ірі жылыжай кешені өндіріс көлемін ұлғайтып, экспорттың әлеуетін арттыруды жоспарлап отыр. Инвестициялық жоба үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында іске асты. Батыс аймақта баламасы жоқ, жартылай жабық типтегі кешен толықтай автоматтандырылған. Жарықты, ылғалды температураны арнайы қондырғылар бақылап отырады.
9 гектардан астам алаңда қызанақ пен қиярдың голландиялық сұрпы өсіріледі. Өнімнің тең жартысы ішкі сұранысты қамтамасыз етеді. Қалғаны көршілес Ресей облыстарына жөнелтіледі. Бұл жылыжайда бүкіл жүйесінің бәрі автоматтандырылған. Жылыжайды басқару жаңағы дистанционно деп айтады ғой. Голландия специалистарымыз Голландияда отырып басқаралады. Зиянкестермен биологиялық жолмен күресеміз. Аса сапалы тыңайтқыштар пайдаланады. Ақтөбеде мемлекеттік жекеменшік әріптестік және бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі негізінде 125 жоба іске асырылып жатыр. Әлеуметтік маңызды нысандардың жалпы құны 50 миллиард теңгеден асады. Өңірдегі ірі мұнай-газ компаниясы 1 миллиард 500 миллион теңге қаржы бөліп, өнер орталығы сарайын салып берді. Тағы бір компания шығармашылық академиясы ғимаратын тұрғызды. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі негізінде 1 миллиард 800 миллион теңгеге ғимаратты толықтай жабдықтады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуіт, Ақтөбе, Хабар 24. Маңғыстау облысында Ақтауды Құрық теңіз портымен жалғайтын автожол салынып жатыр. Ұзындығы 22 шақырымды құрайтын жолдың стратегиялық һәм экономикалық маңызы зор. Бұл көлік дәлізі арқылы Ресей, Қытай мен Орталық Азиядан Құрық портына мыңдаған тонна жүк тасымалданып, көршелдермен тауар айналымының артуына мүмкіндік береді. Жобаға мемлекет қазынасынан 10 миллиард теңге бөлінген. Қазір құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Жол төсеуге Қарақия ауданының 231 тұрғыны мен 136 техника жұмылдырылған. Екі жолақты тас жол жыл соңында пайдалануға беріледі. Түпкілікті мақсаты Ақтөбе жақтан Ресей Федерациясы бар. Осы жақтан келетін негізгі жүктерді және мына Өзбекстаннан келетін, Өзбекстан Орталық Азиядан келетін жүктерді осы Маңғыстау өңір арқылы осы Құрықтағы Саржа порт арқылы әрі қарай басқа шет елдерге шығару, мына Парсы шығанағына басқа да көршілес мемлекеттерге осы тауарларды шығару. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша 1 ақш долларының орташа бағамы 344 теңге 88 тиын. Сауда-саттық көлемі 120 миллион ақш долларынан асты. Оған қаржы нарығының 24 мүшесі қатысты. Әлем жаңалықтарымен жалғастырамыз. Үндістанның Джайпур қаласы маңындағы елді мекен тұрғындары билікке қарсы жаппай ереуілге шықты. Шаруалар өздерінің егін салып, күнелтіп жүрген жерін басшылардың алып қойып жатқанына наразы. Ал билік бұл аумаққа жаңа нысандар салмақ. Жан айқайын ақ жағалылардың құлағына жеткізе алмаған тұрғындар енді көшеге шығып ұрандатуға көшті. Тіпті өз-өздерін мойнына дейін көміп, талабымыз орындалмаса, бұл жерден кетпейміз деп бекініп алған. Бұған дейінде олар 15 күн бойы осында отырып наразылық танытқан еді. Бірақ үкімет өкілдері бой көрсетпеген. Енді диқандар амалсыз осында әрекетке барып отырып. Айта кетейік, Джайпур қаласын көркейту үшін жергілікті билік 2011 жылы диқандардың 526 гектар жерін алып қойған. Содан бері аймақта ереуілдер толастаған емес. Кешеден бері отбасымызбен осында келіп, наразылығымызды білдіріп жатырмыз. Меншіктегі ұлтарақтай жерімізді билікке бермейміз. Айтқанымыздан қайтпаймыз. Мексика астанасы Мехикада 4 апта бұрын жер сілкінісі кезінде қаза тапқандарды іздестіру құтқару жұмыстары аяқталды. Бұл туралы қала басшысы Мигель Анхель Мансера мәлімдеді. Ал елдің азаматтық қорғаныс министрі Луис Филиппе Пуэнтенің айтуынша, табиғи апаттан қаза тапқандардың саны 369-ға жеткен. 69 тұрғын құтқарылды. Мамандар үйінде астында қалған ең соңғы адамды 2 апта бұрын құтқарып алған еді. Айта кетейік, Мексикада 42-тің 19 күні 7.1 балдық күшті жер сілкінісі болды. Табиғи апаттан кейін ел билігі іздестіру құтқару жұмыстарын бастапқыда 3 күн ғана жүргізетін мәлімдеген. Алайда халықтың наразылығынан соң билік оның мерзімін созуға мәжбүр болды. Ал соңғы дерекке қарағанда зілзаладан 11 мың ғимарат бүлініп, олардың 1,5 мыңы қирап қалған. Зілзаладан Мехика қаласында 228 адам опат болды. Олардың 90-ы ер, 138-і әйел және 29 бала бар. Бірақ құтқару операциясының қорытынысын барлық қираған ғимаратты аршып тазалағаннан кейін хабарлаймыз. Бұл жұмыстар кезінде аман қалған адамдардың да шығып қалатын жоққа шығармаймыз.
АКШ-тың федералды қауіпсіздік қызметі Лас-Вегастағы шабуылды ланкестікпен байланыстырып отырған жоқ. Өйткені тергеушілер әзірге Стивен Пэддоктың әрекетінен террорлық әрекетті көрсететін ешқандай айғақ таппаған. Алайда қауіпсіздік қызметі қаскөйге басқа адамдардың ықпалы болу мүмкін екенін айтады. Өйткені әскери қызметте болмаған зейнеткердің жалғыз өзі қимылдауы екіталай. Айта кетейік, дүйсенбі күні қаскүнем Лас-Вегастағы Мандалай Бэй қонақ үйіндегі 32-ші қабаттан музыкалық фестивальге келген адамдарға оқ жаудырған еді. Кейін өз-өзін атып мерт болды. Ал тәртіп сақшылары бөлмеден 23, кейін үйінен тағы 25 қару тапқан. Мамандар соңғы 72 сағаттың ішінде 100-ден астам тергеу жүргізді. Қазір Стивен Пэддоктың ондаған жыл қару жинаумен айналысқанын және бұл шабуылды ертеден ойластырған анықтап отырмыз. Бірақ оны ланкестікпен байланыстыратындай еш айғақ табылған жоқ. Соңғы ақпаратқа қарағанда шабуыл кезінде жараланған 500-ге жуық адамның 300-ден астамы ауруханадан шықты. Кеше қалаға ел президенті Дональд Трамп келіп, шабуылдан жапа шеккендермен кездесті. Ағи басшысы да Пэддоктың неліктен мұндай қадамға барғаны әлі белгісіз екенін айтты. Астана Медиа Уик алаңында сандық технологияларды дамыту мәселесінің қаралуы маңызды қадам. Бүгін бұл алқалы жиын аясында өтіп жатқан Digital форумында ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев осылай деді. Оның айтуынша елімізде сандық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы жүзеге асырылып жатыр. Сол арқылы жаңа технологиялар әлеуметтік экономикалық салаларға енгізіледі деді сала басшысы. Әлемдік озық елдер қазіргі уақытта цифрлық экономика моделіне қарқынды көшуде. Осы тұрғыда елімізде мемлекет басшысы ұсынған Қазақстанның 3-ші жаңғыру бағдарламасының аясында инновациялық жүйелерді нығайтатын іргелі бастамалар қолға алынуда. Соның маңызды бір бағыты экономиканың жедел технологиялық жаңғыртылуы. Осы бағыттың аясында ақпарат және коммуникациялар министрлігі цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын әзірлеуде. Жалпы апталық барысында сандық технологиялар мәселесінің талқыға салынуы бекер емес. Себебі ауқымды шараға халықаралық деңгейдегі сарапшылар мен сала мамандары жиылды. Олардың айтуынша әлемдік экономикадағы тепе-теңдік өзгеріп келеді. Қазба байлықтарына деген сұраныс азайып, жаңартылған қуат көзіне қызығушылық артқан. Сол секілді банк қызметін қолданушылар азайып, блокчейн және криптовалютаның маңызы арта түсті. Жасанды зияткерлік саласы да қарқынды даму үстінде. Бұл өз кезегінде жұмыссыздар санын арттырып отыр. Астана Медиа Уик апталығы аясында Астана Digital форумы жалғасып жатыр. Дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шыққалы тұрған әріптесім Әсел Тумашқызы шарада көтерілген тақырыптар туралы айтып береді. Әсел, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Әнуарбек. Астана Медиа Уик медиа апталығы аясындағы шаралар легі жалғасып жатыр. Дәл қазір Астана Digital форумы өтіп жатыр. Бұл шара таңертең басталған. Түстен кейін шараның екінші бөлімі өтіп жатыр. Енді мұнда сандық медианың өзекті мәселелері талқыланып жатыр. Шараға қатысушы сарапшылар Google, Yandex, YouTube, Mail.ru сияқты халықаралық медиа корпорацияларының өкілдері де осында қатысып, өз ойларын бөлісіп, тәжірибелерімен де бөлісіп жатыр. Енді дәл қазір менің жанымда осы форум қатысушысы Нартай Әшім Мұрза тұр. Нартай Мұрза, қайырлы күн деймін. Енді бүгінгі форумның тақырыбы сандық Қазақстан тақырыбын арқау болып отыр. Енді жалпы елімізде интернетті қолдану барысы қаншалықты дамыған, жалпы интернет мәдениеті дегеніміз не? Жалпы Қазақстанда қазір өте қарқынды интернет пайдаланушылардың саны өсіп келе жатыр. Ол енді технологиялардың мемлекеттің жасап жатқан жұмысының нәтижесінде ауылдық жерлерге енді интернет созылып жатыр, ауылдық мектептер интернетке қосылып жатыр. Жалпы мына мобильдік байланыстар да интернеттің қолжетімді дәрежеге жеткізді. Енді бұнда айтатын нәрсе, біздер білім беру саласында жұмыс істегендіктен және білім беру саласының интернетте нұсқасында жұмыс істегендіктен кезілген алдағы болашақтағы өзгерістер, технологиялық, техникалық өзгерістер білім беру саласынан басталады деп ойлаймыз. Сондықтан жұмыстарымыздың барлығы интернеттің көмегімен, технологиялардың көмегімен
Шалғайда орналасқан, ел-елде орналасқан әрбір адамның жеке өзінің қолындағы телефонына ең үздік жақсы контентті жеткізу. Оның ішінде мектеп оқушысы болсын, олар өздеріне қажетті білімді өз тілдерінде немесе ағылшын тілінде ала алу керек. Ал мұғалімдер өздеріне керекті кәсіби білімді қайта өңірге, қалаға, облыс орталығына немесе Астана мен Алматыға қайта-қайта бара беруге мүмкіндік болмағандықтан телефондарынан кәсіби біліктілігін арттыру жобаларымен айналысу керек, сонда курстар алу керек. Сонда курстардың сондай жобаларды дамытып жатырмыз қазір Академия KZ деген. Негізі технология тұрғысынан енді технология бар, контент барғаннан кейін адамдардың бойында әрине осы технологиялардың өзінің өміріне, өзінің қажеттілігіне пайдалану дағдыларын қалыптастыру маңызды. Яғни технологияларды жай ғана ол бар келген екен, пайдалы екен деп қана қоймай, бұл жерде әрқашан үйрену дағдысы бар. Сондықтан адамдардың бойында енді алдағы уақытта сол өзгерістер бойында сол өзгерістердің пайда болуын қажет етеді. Яғни адамдар технологиялардың келгенін пайдалана отырып, олардың жай ғана технология немесе контент күйінде сіздің өміріңізге бірден өзгертпейтіндігін, оларды тек қана пайдаланып білсеңіз өзгертетіндігін айту керек. Оның ішінде енді манағы интернет сауаттылық деген бар, оның ішінде азаматтылық деген бар, цифрлық азаматтылық деген ұғым бар, оның ішінде цифрлық білім беру мәселесінде бар, оның ішінде мынау сандық цифрлық гигиена деген нәрсеміз бар. Яғни адамдар өмірінің мынау электрондық өмір шын өмірден бір екі түрлі нәрсе сияқты болып көреді. Сол енді бұл екеуі ажырамас екендігін және сіздің цифрдағы мынағы сандық электрондық дүниедегі әрекеттеріңіз бен біліміңіз, өміріңіз бұл шынайы өмірмен бірдей болатындығын түсіну керек, сонда соған жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Тағы бір сұрақ, жалпы интернет қазір біздің өмірімізге етене араласып кетті. Енді соңғы сұрақ, болашақта біздің осы интернет қолдануымыз қаншалықты маңызды болады? Интернет енді біздің өміріміздің ажырамас бөлігі болады, ол сөзсіз. Ал біздің айтатын бүгін форумдағы айтқанымыз және айтқымыз келетіні, цифрлық сандық технологиялар әлемде барлық Америка Құрама Штаттарында, Европада дамып келеді. Бірақ біз өз осы отырған көрермен бар, біздер бар, өз тіліміздегі, өз ана тіліміздегі мазмұнға жауаптымыз. Сондықтан ол контентке толмай, қазақ тіліндегі, өзіміз ана тілімізде контентке толмай, әрине біз әрқашанда ағылшын тіліндегі контентке ғана тәуелді боламыз. Егер тіл білмесеңіз, ондай контентті пайдалану да мүмкін болмайды. Яғни интернетті кеңірек қолдану үшін бізге тілді білу өте маңызды болып қалмақ. Немесе өз тілімізде сондай мазмұнды қалыптастыру керек. Рахмет көп-көп, Нартай Мырза, жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Әнуар, жаңа айтып өткенінде шара түстен кейінде жалғасын табады. Сондықтан жаңалықтарымыздың келесі топтамасында Хабар 24 арнасының тілшілері толығырақ ақпарат тарататын болады. Бізден жаңалық күтіңіздер, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, Астана медиа апталығының аясында өтіп жатқан диджитал форум алаңынан тікелей байланыста әріптесім Әсел Тұмашқызы болған еді. Ал біз жалғастырамыз. Оралда Қазақстан мен Ресей Федерациясы ішкі істер органдарының арасында шекаралық ынтымақтастықты нығайту мәселелері талқыланды. Бірлескен кеңес отырысына Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе және Ресейдің көршілес орналасқан Саратов, Самара, Волгоград, Орынбор және Астрахань облыстарының ішкі істер органдары өкілдері қатысты. Мақсат – есірткі бизнесі, діни экстремизм, заңсыз көші-қон және мал ұрлығы секілді қылмыстармен бірлесіп күресу. Кездесу барысында тараптары шекаралық ынтымақтастықты одан әрі нығайту бойынша бірлескен кеңестің хаттамасына қол қойды. Қос елдің құқық қорғау органдарының өзара күш біріктіре іс-қимыл жасауы өте маңызды. Бір ғана мысал, бірлескен іс-шаралар нәтижесінде әртүрлі қылмыс жасап іздеуде жүрген 23 Қазақстан азаматын ресейлік полицейлер ұстап елге қайтарған. Біздің жағымыздан осы Россия Федерациясының ішкі істер министрлігінің іздеуге салған азаматтарының 37-сі бізде ұсталды. Оның ішінде де осы кісі өлтіру фактілері бар, және де басқа ауыр қылмыстары бар. Уақытылы шара қабылдап, сол біргелесіп жұмыс істегеннің арқасында осы қылмыскерлер ұсталып отыр. Наши территориальные органы на районном уровне. Біздің аудандық деңгейдегі аумақтық органдарымыз шекаралас өңірдегі қазақстандық әріптестерімен күнделікті тығыз қарым қатынаста. Мұның барлығы сайып келгенде қылмыстарды дер кезінде ашуға, құқық бұзушылықтың алдын алуға оң ықпал етіп отырғаны рас. Сондықтан бұл бағыттағы шекаралас әріптестіктің нығая түсуіне біз де мүдделіміз.
Астана әкімдігінің қызметтік көліктеріне арнайы белгі жабыстырылды. Бұл жапсырма әдеп кодексінің сақталуын қадағалау үшін қажет. Яғни қызметтік көлікті жеке басының қажеттігіне пайдалануға жол бермеу дейді бастама авторлары. Шара барысында 30 темір тұлпарға ерекше белгі тағылған. Негізі әкімдікте 400-ге жуық қызметтік жеңіл көлік бар екен. Алдағы күндері солардың бәріне тиісті белгі тағу жоспарланған. Енді әдеп кодексін бұзғандарды байқаған тұрғындар сол қағазда көрсетілген нөмірге хабарласып, тиісті сурет не бейне жазба жолдай алады. Жоба авторлары белсенділік танытқандардың ұялы телефонына бірлік аударылатынын айтады. Негізгі осы бастама бұған дейін еліміздің екі өңірінде қолға алынған. Көп әңгіме болып жатыр. Неге наклейка, да? Қазір 21-ші ғасыр, ана GPS-ін орнатпайсыңдар деп айтып жатыр. Ол қою үшін оған конкурс жариялау керек, да? Ақша бөліну керек. Ол қазір наклейка келеді. Ол наклейканың бағасы 200-ден 335 теңгеге дейін барады. Біздер қазір өзіміздің қалтамыздан жасадық. Оны мемлекеттік акиматтан или басқа мемлекет ақшасы кетіп жатқан жоқ. Біздер осы өзіміз қоғамдық ұйымдар жиналып, осы наклейканы шығардық. Осы бұзушылыққа жол берген қызметкерлерге қатысты арнайы шаралар қабылданатын болады. Өйткені кез келген мемлекеттік мүлік тек қана мемлекеттік қызметтік мақсатта ғана қолданылуы тиіс, жеке мақсатта қолдануға тыйым салынады. Бірінші кезекте тәртіптік шара. Тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Егер де тәртіптік жауапкершілік қайта-қайта жаңағы бұзушылық жалғаса беретін жағдайда, онда уже мемлекеттік жаңағы лауазымға сәйкестік жөнінде шешім қабылданатын болады, яғни ол адам жұмыстан қуылуы да мүмкін. Әзірге айтарымыз тәмәм, эфирде қайта қауышқанша.